12 жасқа толған балаларға арналған. Армағайын эфирде ұлттық мұрамызды ұлағаттайтын ұлы дала мұрасы бағдарламасы эфир тізгінде мен Жаңажол Мұқан. Қазаққа қара домбыраны кеңінен насихаттап жүрген жыршыларымыз, әншілеріміз көп екені баршамызға белгілі. Енді дәл осы тұста Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжде осы дәстүрлі ән және жыр пәндері бойынша сабақ беріп жүрген, дәріс беріп жүрген Әбілхасан Нұрпейіс ағам келіп отыр. Нұрпейіс аға, қош келдіңіз. Қош көрдіңіз. Қалай аға? Жақсы, рахмет. Тамаша, енді өзіңізді жаңа Жұбан колледжінде сабақ береді деп таныстырып жатырмын. Барлығын басынан бастап халыққа, кең көрерменге таныстырып берсек, шығармашылық жолыңызды өзіңіз қалай бастадыңыз? Мен сол қара шаңырақта өзім оқып кеткен 2010-2014 жыл аралығында сол жылдары дәріс алып екі ұстаздан. Содан кейін 14-ші жылы енді бітірер кезде сол ұстазымыз айтқан консерваторияға түс, Нұрпейіс, әрмен қарай жақсы, керемет әнші болмасаң да әйтеуір балаға үйретерің көп, оқытушы боларсың, болмаса жақсы әнші болып кетерсің. Әйтеуір сол жалпы ән жыр термеде осы екі бағытқа бөлінеді ғой, адам психологиясы. Енді болады, кейбіреулер әнші де сабақты жақсы береді, педагогикалық тұрғыда өзін қырын көрсетеді. Кейбіреулер тек сахнада өзін жақсы көрсеткенмен балаға келгенде кішкене жүйке жүйесі шыдамай жатады. Сол себепті сол бітіріп түсіп кеттік Алған қаламы 14-ші жылы сол халық әні кафедрасына, консерваторияға. Содан 18-ші жылы аяқтап сол осында жұмысқа келіп кішігірім шақырту алдық. Енді ол кезде мұғалімдер де көп емес болатын колледжімізде. Сол келіп бірден 10 бала берді ғой келген жылы. 10 бала деген өте көп ол жас маманға. Әйтеуір сол 10 баланы декретке кетіп жатқан мұғалімдер болды сол жылдар. Сол себептен сағатты көбірек беріп сол 10 баладан неден шықтық қой. Сол 10 баланы үйретумен бастадыңыз дейсіз. Иә, 10 баланы үйретуден бастадық. Таңертең кіреміз, сол кешке бір шығамыз. Сосын жаймен-жаймен сол азайттық қой. Енді одан кейін мұғалімдер келді, басқа мұғалімдерге бердік. Қазіргі енді сол 6 жылына 6 шәкірттен азаймайды, көбеймейді. Сондай болып тұр. Енді ол 6 оқушы бір ұстазға негізі көп. Ол жақсы ұстаздарға ғана беретін бала ғой, 6 бала деген. Жылына енді бір домбырашылардың өзінде бір бала, екі баладан түседі. Бізде енді дәстүрлі әнде мәселе мынада жатыр да, ол біздің басшылықтың грантты именно осы дәстүрлі бағытқа көбірек алуымызда. Сосын сондықты екінші жағынан қазіргі таңда Ақтөбеде жас өспірімдер дәстүрлі әнмен шұғылданып келе жатыр, ол дамып келе жатыр. Сол себепті түскенде де конкуренция көп қазір. Баяғыдай бала іздемейміз, жаңағыдай ел аралап колледжімізге кел деп насихаттау аз. Балдар өздері біледі қазір, көзі ашық, көкірегі ояу. Жылына әйтеуір 20 бала сол конкурсқа түседі ғой, 15-20 бала. Бұл енді мұғалімнің, ұстаздың жалпы мықтылығынан да болып жатады. Себебі колледжге, университет қабырғасына түсетін кезде бір белгілі бір дәстүрлі ән болғаннан кейін мұғалімді таңдап барып жатасың ғой көбінесе. Иә. Енді ол сіздердің де мықтылық шығар деп ойлаймын. Енді біз әлі білмейтініміз көп қой. Мен же қазір 31-демін. Енді бірақ қазір балалардың көзі ашық қой. Баяғыдай біздің кезімізде ұялшақтық жоқ, айтып түсіп кетсем болды кімге болса да деп. Қазіргі балалар уже түсетін несін таңдап біледі. Мен ана ағайға баратын едім, мына апайға баратын едім деп уже заранее біліп біледі биографиясын оқытушының. Сол себепті қазіргі балалар өте сауатты. Сосын баяғыдай 7 жыл, 5 жыл оқып келеді өнер мектебінде. Сол себепті мұғалімдерге де оңай жұмыс істеу. Неге десең, бала фундаментпен келеді, жәрмен қарай уже профессионалдық тұрғыда дайындаймыз уже. Дәстүрлі жылдан да дәріс беріп жатыр деп айттым Нұрпейіс аға. Жұбан колледжінен осы күнге дейін естімедік, бұл өнер факультеті ашылған, жалпы сол жайында таныстырып өтсеңіз. Қашан ашылды? Сіз керемет бір жанды жерден сұрақтар қойып отырсыз.
ондай сұрақты көп адам қоя бермейді, сізге жауап берейін осы мәселеде. Біздің жалпы Ақтөбе табанында жыршылық өнер болған ғой. Бір судың арнасы құсап кетіп қалған, кеуіп кеткен. Енді оған себептер өте көп. Бұл бағдарламада ол сыйдыру мүмкін емес шығар, бірақ қысқада нұсқа айтып кетейін. Жалпы Ақтөбе табанында ерте заманнан жыршылық дәстүр болған. Оған куә көптеген халық композиторларымыз бар. Саршолақ, Нұрпейісбай, Ғани, Кердер, Әубәкір, Құдайберген, Әубәкір. Көп жырауларымыз сол қиын заманда тоқырауда ана Бесқалаға өтіп кеткен. Адам Бесқалаға өтіп кеткеннен кейін өзімен бірге өнерін де алып кетеді. Сол себепті сондай қазақ Ақтөбе даласында көптеген ақын жырауларымыз шаталды, атылды. Тек бірен-саран мысалы Нұрпейіс хана Байғайын атамыз қалған. Осы жерде, осы топырақта, осы қалада мазары. Көбісі қиыншылық заманда сол 1930-35 кейін кетіп болған. Біреулер келіп кетіп жүрген, сол саяқта өлген, кейін ұрпақтары келіп жатыр. Сол себепті біздің дәстүрлеріміз мына орыстың қысымшылығы, енді бізде мына жерде 2 сағаттық жерде граница, өзіңіз білесіз, Россия кіріп тұр. Сол себепті қысымшылық өте қатты болғандықтан жыршылық позиция жойылып кеткен. Енді сол біз келгеннен кейін глобальный мәселе сол болды. 18-де келгеннен кейін мен өзім іштей соны, енді әншілік өзіңіз білесіз ғой, өнерде жүргеннен кейін әншілік қазір дамы өзінің деңгейінде, Ғарифолла Мұхит школасы өзінің деңгейінде алды. Оны насихаттап қажет емес. Ол өзінің деңгейінде бар, оқушылар бар, ұстаздар өте көп. Оны кез келген адам үйреніп кете алады. Сол себепті бізге Ақтөбеде жыршылық дәстүр дамыту керек болды. Сол түйсігімде бір тұрды. Содан мен жайлап балдарға сол терме толғауларды үйретіп бастадым. Бастап жүрдім, сосын бір конкурсқа салдым. 1920-да. Сосын жайлап балдар уже мысалы колледжге келет балалар, бәрінен бірдей әнші шығара алмайсың ғой. Оның дауыс диапазоны болу керек, әнші болу үшін керемет дауыс болу керек, әншілік фактура болу керек. Ол жыршылық, ол бөлек, екеуі екі сала. Енді бірақ екеуін де смешанный айтуға болады. Сол себепті мен жаттауы жақсы балдарды терме толғау айттырып, жаттауы слабы балдарды әнге қарай бағыттадым. Содан өз балдар іріктеліп шықты. Содан кейін конкурстар көбейе бастады. Жыр-жырдан конкурс көп қой. Сосын адам аз қатысады. Әнге қарай, әнге 30-40 адам қатысады. Әннің енді даңқ кеткендігі соншалық. Жырға 10-15-20-дан аспайды. Содан кейін қаржысы да жақсы. Қаржы жүрген жерде интерес болады балада. Уже бір рет орын алады қаржылай. Уже өзінің жағдайын жасайды әлеуметтік. Содан кейін ол ары қарай уже желаниесі ашылай береді де, содан жаттай береді бала құмарланып. Сонымен балалар 20-ға дейін сол 21-де жайлап 2-3 бала ғана шықты колледжден. Мысалы 20 бала оқса, соның 2-3-і ғана терме толғау айтады. Содан қарай ары қарай дамытып, одан мен жақсы мамандар болатын Алматыда, сол жігіттерді алдырған осы жаққа. Жеңіс Елемесұлы қазіргі оқу ісі жөніндегі органы зам. Колледжіміздің сол жігітті алдырып, ол өзі жыршы болатын. Сол келіп балдарға көптеген методикалық тұрғыда үйретті. Сосын өзіне шәкірт тәрбиеледі. Содан кейін өзіміз білеміз, Ақтөбеге танымал Әділбек Сарин ағайымыз, ол біздің ұстазымыз. Сол кісіні, ол кісі ойда жоқта сол шақырып, ағай кісі келіңіз, мынаны сен қосалайық. Бізде Ақтөбеде бұған дейін қозғалмаған нәрсе, ол мәңгі қозғалмайтын. Сол себепті ол кісіні шақырып, мына глобальный мәселе бар осындай. Біз осыған атсалысуымыз керек. Өзімізге, өзіміз жанымыз ашымаса, ешкім жан ашымайды деп. Сол ағайды шақыртып, сонымен Ередігі жыр мектебі ашылды. Өзі Алмаз Алматов ағайымыз. Сол осы Ередігі Ақтөбенің табанына қатысты көптеген жер атаулары бар. Алтын Орданың несіне кіреді деген үлкен кітап шығарған. Сол конкурсқа түсті. Сол Ередігі жыр мектебіне біздер сол оқытушы ретінде қабылданып, содан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. 2021-де ол ашылды. Содан бері Аллаға шүкір.
Сіз ерейдеге жүр мектебінде оқушылар дайындайсыз ба? Одан кейін жаңа колледжде. Колледжде сізден жылдан дәріс алған балалар дәстүрлі әнші болып шыға бере ме? Жоқ, иә, ол орнын сұрап. Жырда жүрген бала әнді де термені де үйрене береді. Біз жаңа сен ән айтпа демейміз. Әнді үйрене береді қосалқы. Бірақ бүкіл күштің бәрі сол требуіне жырға болады. Иә, аға, Нұрпейіс аға, өзіміз байқап жүргенде өңірімізде мына қазір көшіп келу көбейіп жатыр ғой. Енді мысалы ар жақтан келіп көшіп келеді, мына жақтан көшіп келеді деген сынды. Сол кезде енді өзіңіз айтқандай өзіндегі өнерді алып келеді. Сырдың кісілері кейде Ақтөбеге қоныс аударып жатады. Маңғыстаудың адамдары Ақтөбеге қоныс аударып жатады. Енді сол кісілерді мен өзім жеке басым байқағанмын ғой. Сырдың мектебінен бір кісі келіп, жаңағы шәкірт тәрбиелеп жатқаны, немесе Маңғыстау мектебінен бір кісі көшіп келіп осы Ақтөбеге. Маңғыстау. Бұл енді өзіміздің жаңағы өңіріміздің, топырағымыздың бір мақам сазын бұзбай ма? Әлде кішкентай өскелең ұрпаққа бір кесірін тигізеді деп ойламайсыз ба? Әлде оны да үйрене берген дұрыс деп ойлайсыз ба? Көп адам осы сұрақ жауап берсе мен ренжіп қалатын шығар. Енді ақиқат болса да айтайын. Ол әр жерін, мысалы біз қазақ болып бөлінбейміз, иә? Руға, бірақ жаңағы әр ұлттың тағамы болады ғой. Сен оны тартып алмайсың да, ол сияқты істей алмайсың да. Сол себепті келіп жатады, қоныс аударып атады. Ол енді мына жергілікті қанмен келетін нәрсе ғой. Мына мысалы дауыс ырғағы, табиғаты, мысалы Қызылордадан бізге балалар келеді, осыннан әке шешесі көшіп келген, ертеректе, 90-шы жылдар көшіп келген. Балдары келеді, бәрі бірде сол, ешкім бұл Қызылорданың мақамын үйреніп те көрмеген. Бірақ дауыс ырғағына салған кезде біздің мақам, бәрі бір сол Арал ғазалының несі шығып тұрады, тембрі. Оны біз үйретпейміз, бірақ баланың өзінен шығып тұрады. Сондай бір нелер болады, ол бала енді сосын. Ондай балдар Арал, мысалы Қазалы жақтың терме толғауын білмесе де, рухани жақсы көріп тұрады осы жерде туғанменен де. Қол тума болса да, бәрібір сол жақтың әнін аңсап тұрады. Уже. Ол бізде мысалы кез келген Маңғыстаудан келсін, Қызылордадан келіп үйретіп атады, бірақ балалар сөйтіп жатырқап атады Ақтөбенің табанында туған балдар. Енді дыбыс ырғағы, методика бөлек. Школа бөлек қой. Сол себепті ол қиыншылықтарға тап болады. Ал біздің мақамды үйреніп жатқанда енді қиыншылықтарға тап болмайды, бірақ дауысынан танып тұрамыз. Сосын жайлап сұраймыз ғой, қаяқта тұрсың, айтады, әкем Аралдікі, шешем Аралдікі. Дауыс соны бәрібір жібермейді өзінің қанын. Сол топырақтан екенін білдіртіп тұрады, ген бәрібір. Біздің Ақтөбенің өзінің бір балдарын тез танимыз. Өзінің дауыс ырғағы осы местный екен, уже білініп тұрады. Сондай ерекшелік ол енді айтып отырмын уже, ашшы несі. Бірақ енді ол ұстаздар келіп үйретуіне байланысты ғой, бәрібір методикаға байланысты. Енді қиыншылықтар болады әрине. Ол біздің мысалы Арал ғазалы мақамдарын үйретеміз өзіміз, балдар ала алмай жатады. Несің, сол жақта туу керек па, или сол адамдардан дәріс алу керек па? Сондай бір нелер жетіспейді. Мысалы жаңағыдай үлкен конкурста жүрген балалар бар ғой, мысалы жырда жүреді де Маңғыстаудың мақамын айтады Қызылорданың жігіттері, болмаса Маңғыстаудың балдары сырдың несін айтады, бірақ бәрібір өзінікіндей сала алмайды ғой. Бірақ енді келтіруге тырысады. Сіз енді Наурызбек аға жыраудың мақамын меңгеріп, оны жаңа консерваторияда да меңгеріп келдіңіз ғой аға, иә? Наурызбектің мақамы енді Ақтөбенің жергілікті мақам екені баршамызға белгілі. Кердерінің кез келген жырын осы сол мақамға салып айтып жатамыз. Енді осы мақамдарды кейде адамдар айтып жатады, жыр байқауларына барса сағаттап жырлаймыз ғой. Сол кезде жаңағы Наурызбек жыраудың мақамы бір сарынды ғана осылай отыра береді деген сынды пікірлер айтып жатады. Мына сыр мақамдарын тыңдап қарасақ кейде бір жырдың өзінде 5-6 мақамды ауыстырып жатады. Нұрпейіс аға, иә? Сол бізде Наурызбек жырауда кейде өстіп сан қалып жатады, осы жөн бе, әлде дұрыс емес пе? Ол енді мен дұрыс емес деп ойлаймын. Наурызбек атамызда жалпы ол
бөлек бір феномен адам ғой. Өзі денсаулығы аса бір қатты болмаған ол кісі. Жарым-жар денсаулық дейді. Бірақ Аллах Тағала оған саусақтары нервыдан ашылмайды екен, бірақ домбырасы тұрса Алланың қалауымен саусағы ашылады екен. Сондай құдіреті оған, енді ол өте сауатты жыршылардың қатарындағы адам ғой. Кезінде Сүгір атамыз батасын беріп кеткен. Жалпы Наужүректің школасы ең қиын школа. Сырдан да, Маңғыстаудан да. Неге десең, ода бүкіл ұлттың әуені бар. Әзірбайжан, түркімен, Қарақалпақстан, қазақ, Өзбекстан. Ол неге дейміз? Сол себеп ол да музыкалық тұрғыда зерттейтін болсақ, әуен Наужүректің школасын тек Наужүректі көргендер ғана алады. Абылай Наужүректі көрмеген адам басын бастап келеді да, жаймен өзі қалдыра салады. Не дейсің? Өте қиын ол мақамдар. Не дейсің? Пальцов кісінде де элементарно ол кісі бармағы ашылмаған. Мына бірінші саусақпен алады. Астының төртін, ол екі саусақпен ғана жұмыс істейді. Қалған саусақтары ол кісі жұмыс істемеген домбырада. Бірақ екі саусақпен ол қандай қағыс, қандай темпті алып, ол былай айтқанда өте қиын нәрсе ол. Екі саусақпен домбыра тартып әуенге. Тағы бір қыры Наурызбектің мысалы көп, Наурызбекте мақам көп. Мен өтірік айтып қойған 40 шақты мақам бар шығар, айтса. 30-40. Ол бір дәстүрде жоқ. Маңғыстауда 40 мақам дегенді мен естіп көрген жоқпын, 40 мақам бар деп. Бір кісіде бір түгелдей мектеп қалыптастырды. Оның көптігінің мақамы, енді қараңыз, ол көп жыршылар байқай бермейді. Ол Қызылорданың мақамында синтез деген. Қызылорданы алады да өзінше тартады. Маңғыстауды алады да өзінше тартады. Сосын ол өзі жасырып тартады да, көп адам сауаты келеді да, анам түсінбейді, бүйтіп дал болып қалады. Мынау сыр ма, или нәукең ба, или бес қала ма деп. Анасам деп шындап келіп қарайтын болсаң, кәдімгі сырдағы мақамдар ол. Бірақ өзінше тартқан. Ол мысалы үлкен шеберлік. Қазір енді әндерді мына Мейрамбек Беспаев ағамыз жаңа кавер шоу деп жасап отыр, әнді теріс қарай 180 градусқа өзгертіп айтады. Ол сол кавер шоуды сол жыршылықта жасағады. Бір сөзді алып келе жатады да мақамнан, мысалы басқа мектептерде мен көрген жоқпын. Наурызбектің мектебінде бір сөзді айтып келе жатады да, сол сөзді бірнеше мақамға салып айтып, на ходу. А бізде басқа жыршылық мектептерде бір мақам болады, сол мәңгі болып қалады ғой. Мысалы Елдос ағайдың көкмойнағы дейді, ол көкмойнақ болып қалады сол. Тұрғыда болмаса қалағандарың сөз болса, сол мақаммен қалады. Ал Нәукен оны 10-15 мақамға салады. Мысалы қазір осы жерде айтып кетсе бір мақаммен, бір сағаттан кейін басқа жерде ол басқа мақамға салып отыр. Жанылыспай. Киімінің ішінде сыртын киетін бір болады ғой. Кірлеп қалса ішін киесін, сыртын киесін. Сондай. Ол басқа жырауларда жоқ. Бар шығар енді, бірақ сол қасиетіне көп мән бермейді Наурызбекті. Сарындарының енді ол білмеймін енді ол кім айтқан, бірақ ол өте жаңылысып, Нәукенде мақам көп. Просто оны жаңағыдай тіке кіріп зерттемеген адамдар бетінен қарайды ғой. Бір екі мақамын орындап жүргенге, а Нәукенде бір екі мақам екен ғой деп. Ал ішіне кіріп зерттеп шығармашылығына кірсең, ол деген кәдімгі түбіне жете алмайсың. Әркелді аға, енді өзіңіз қара домбыраны қос ішекті әкеліпсіз. Өзіңізден бір тамаша қонақ кәде сұрасақ деп отырмыз, рұқсат болса. Рұқсат. Жалпы мына бала тәрбиесіне келгендіктен мына сахнада кішкене қарайып қалдық. Бірақ енді конкурстарға мен көп қатысамын өзім былай. Көптеген конкурстарға қатыса беремін, бірақ сахнада жүрген бөлек қой. Төрт бұрышқа қамалып бала үйреткен, оның бір зияны да бар. Көпшілік халыққа шықпайсың ортаға. Ал сахнада жүргендердің несі бөлек қой. Қорқыныш деген сияқты. Бізде енді сол баламен жұмыс істеп қалғаннан кейін баланы шығарамыз да өзіміз кейін көлеңкеде қаламыз. Ғар
Арифол атамызын Нұржамал деген ән орындап берейін. Ән орындап жатырсыз, өзіңізден жұрыр тыңдағымыз келіп отыр, жаңа Наурызектің жұрылар жайында айтқан болатыңыз енді. Тағы да рұқсат болса. Бұлтыр Махамбет атамыздың 220 жылдығы ол, жатыс болсам. Сол өзім Махамбет Исатайдың шығармашылығына көп қызығам. Ол кісілердің істеген жұмыстары өткен ғасырда. Сол Махамбет атамыздың әдіра қалған нарынды орындап берейін. Бұл енді осы әдіра қалған нарында кім қазалық ағамыз бар, атын есінен ұмытып қалып отырмын, Наурызбектің шәкірті, Наурызбектен бата алған. Сол кісі жеткізген, бірақ ол ғарекеңінде бата алып, ғарекеңінде көптеген әндер үйренген. Қазалы, орал, Бес қаланың несі ауыз, бәрі қосылып бөткен қолмыз. Құрлығында ұба бар, шұқорында да қоға бар, әдіра қалғандарының жыңғылы мен талы бар, қонса қонақ жегенде жаясы мен жалы бар, айтып-айтпай немені әдір, алақандай нарында баспайданың бәрі бар, қапыда өткен дүние-ай, алақандай нарында ата менен ана бар, ана менен аға бар, қарындас халқым көп қалды, қатында менен бала бар, жалғыз ұлым Махмұт, бекет айғымның ішінден ай жалғыз бір қалған, солда бар ай. Сағызда менен жемдерден оғанда барып жеткенер, арқада әлім барды деп оғанда барып жеткенер. Біздер едік, ередік, ен арында да жүргенде, қалмаққа шатыз қандарды шетінен сүйреп жебедік, өтемізден туған он едік, онымыз атқа мінгенде жер қайысқан қол едік. Біздің жайды сұрасың, ерте кешіп кеш қонған, сән дұрданың бір едік,
Әйелдерде үшін егестік, жайықта үшін жандастық, кептер үшін тебістік, тендікті малдан бермедік, тендіксіз малға көнбедік, хандардың құрған ақорда, бұзуын оған кеңестік, аламанға жел бердік, аса жұртты меңгердік, қара қазақ баласын ханылымен тең көрдік, шабытымыз келгенде ерегескен дұшпанды ат бүтіне өңгеріп, қабырғадан аққанған ат бауырына төгілтіп, күндердің күні болғанда сол сықылдау қайраттан ойласаңдар, не көрдік қанатын қаттым мойнын бұз Иса атайдан қайрылып жалғыздықпен болдым дұз Аспандағы құзғыш құз көл құрыған сен едің Сен дайрылдым күліңнен мен дайрылдым елімнен Аспандағы құзғыш құз сені көлден айырған лашын құстың кепкіні мені елден айырған хан жаңғырдың кепкіні айтып айтпай немене құсалықпен өтті ғой махамбеттің көп күнай тамаша аға мәрекелді рахмет көп көп енді Нұрпейіс аға осындай тамаша тың дүниелерді орындап жатсыз шырқап жатсыз мың алғысымызды білдіреміз енді осы жыр ән қашанда қазақтың ұлттық мұрасы ғой ұлттық құндылығы осы ұлттық құндылықты сақтап қалу сіздің ойыңызша қалай болу керек сақтап қала алып жатырмыз ба біздер енді жаңа айтып отырмын ғой ұлттық құндылыққа ол жаңа біреуден ақша сұрап мен осы ұлттық құндылықты сақтайыншы жыршылықты сақтайыншы деген бізде құдай сана берді сол мысалы ол біз әнімізді айтып та жүре берсек болар еді ақтөбеде ше баяғы ақерке ағайшамен баламызды оқытып ол біздің мына ередіге атамыздың мектебі ашылды ғой сол бәрімізге түрткі болды негізі көп адамды өзі екі жаққа шығарды кім жырдың жанашыры кім осы ақтөбенің табанында жүріп та жырға кесірін тигізіп жүрген адамдар ғой өзіміздің осы жақта туып осы жердің жергілікті адамы ешқандай жаңағы иә бізге үлесін қоспайды иә жырға үлесін қоспайды жаңағыдай кер тартпа негатив дейді ғой сондай нәрселерді айтып жүрген адамдар да бар біз енді оны ешкімнен жаңағы қол жайып ақша сұраған жоқпыз сол глобальный мәселе болды ол ахмет шоан элементарно ахмет шоан атамыз мысалы мұғалжарда туып бүкіл қазақ музыкасын зерттеп кетті да енді ол ахмет шоан туған жерде ол ахмет шоанов бала кезден мә бізде ақын жыраулар жоқ екен мен осы мәселені қозғайыншы деген жоқ қой ол сол ортада өсті жырауларды көрді қаншама шалдарды көрді мұғалжар жақтың елек жем бойының қаншама өнерін көрді да ол сол арқылы келген ғой зерттеуге әйтпесе ештеңе жоқ жерден зерттеу шықпайды ғой өзіңіз де білесіз сол себепті көп адамдар қателесіп жатыр да ахмет шуановты аттап кетіп ақтөбеде анау жоқ мынау жоқ ахмет шуанов сілтеме жасайды мен бөлек өз жерімнің несіне келем деп бірақ ол кейін қайтып кетеді ол архивте болуы мүмкін ақтөбенің үлкен бір өзіне пікір жазған ол енді құрманғазыны бүкіл әлемдік тәттімбеттің бәрін жазып бітті ғой ешкім қайталанбастай сол себепті ол ахмет шуанов туған жерінде ешнәрсе болмады деген ол өте жақан ақымақтық десе де болады ол кісі бәрін білген ғой сол арқылы біздің ақтөбе өнеріне қатты құмарлығынан шалдардың бала кезінен ол қызығады ғой сол өнерге сол ортада ол орта оны дамытады ол уже мына шалдар құртылып кетпесінші мына шалдардың аузынан бірдеме алып қалайын деп зерттеуге кетеді ғой көрдіңіз ба табанын тоздырып сол себепті оның логикаға салып ойлауға болады даже Нұрпейіс аға енді біздің өкінішке орай эфиріміздің уақыты өз мәресіне жетіп жатыр екен сізбен сағаттап сөйлесе беруге дайынбыз осындай жыр насихаттап кішкентай шәкірттер тәрбиелеп жатыр екенсіз ісіңіздің барлығы берекелі болсын осы өңірімізді менмен деген бұйырса наурызбек аталарымыз секілді кердері атамыз секілді Нұрпейіс аталарымыз секілді мықты мықты тұлғалар шығуына несіп етсін деп тілейміз аға арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың алғысымызды білдіреміз
қымбатты көрермен, енді осымен өз ұлы дала мұрасы бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Ендеше ақтөбеліктер қашан да қосулы болсын.